Бүгін Ертіс телеарнасының директоры Гүлнаш Болатқызының меншікті мерекесі. Туған күні есін шын жүректен құттықтаймыз. Экранға зер салайық. Гүлнаш Болатқызы 1986 жылы Павлодар мемлекеттік индустриалдық университетін инженер-технолог мамандығы, ал 1989 жылы Мәскеудегі телевизиялық режиссура мектебін режиссура мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын 1992 жылы облыстық телерадио компаниясында бағдарламалар режиссері қызметінен бастап, 2004-2007 жылдар аралығында Қазақстан ұлттық телеарнасының бас режиссер қызметін атқарды. Кейін 2018 жылдан бастап Ертіс телеарнасына басшылық қызметке тағайындалды. Осы жылдар аралығында ол аймақтық арнаның қайнап жатқан қазанына зор үлес қосып келеді. Жалпы енді Гүлнаш Болатқызының бір ерекше қасиетін айтатын болсақ, бұл кісінің бір ерекшелігі мен басшымын деп өзі мен басшымын өздеріңіз сенімейді айтпайды. Бұл кісі қандай хабар болмасын, қандай бағдарлама болмасын, өзінің ақылшысы кеңесші ретінде мысалы мына бағдарламаны былай жасаса қалай болады екен, былай жасаса қалай болады екен деген әрбір хабарға өзінше бір үлес қосып өзінше бір жаңашылықтар әкелгенді жақсы көреді. Сондықтан да ол кісі енді тағы бір қасиеттердің бірі көп нәрсені білетін адамдарды мен көп нәрсе білмейтін адамдарға үйреткенді және бұл талап қоя біледі. Бұл талап қою дегеннің өзі әрбір жастарға болмасын бір қандай да болып бастаманың ісін басындағы талап қандай аяғына жеткенше сол қасында бірге жүреді. Арна басшысы саналы ғұмырын журналистикаға арнаған жан. Еңбек жолында түрлі марапаттарға ие болды. Ақпарат айдынында жүріп, сапалы телеөнім, тұшымды ақпарат беретін тың жобалар жасауда аянбай еңбек етеді. Басшымыз жас буынға жан жақты, жауапты, идеяға толы маман және үнемі ізденіс үстінде болу керектігін әркез айтып отырады. Мен Гүлнаш Болатқызының басшылығымен 2023 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмын. Айта кеткен жөн, қазір ұжымдағы әріптестерімізде басым көпшілігі жастар. Бұл дегеніміз біздің басшымыз Гүлнаш Болатқызының жастарға үлкен мүмкіндіктер сыйлауында. Оның үстіне айта кететін болсақ, қазір көптеген жаңа жобалардың бастауында басшымыз отыр, Гүлнаш Болатқызы. Яғни тағы бір өте бір жауапты жоба қолға алынып жатыр. Тұла бойына парасаттылық қасиетті қалыптастырған басшымыз Гүлнаш Болатқызын әріптестері құрметтейді, мақтан тұтады. Мерейлі меншікті мерекесінде ұжымы ыстық ықыластарын білдіріп, зор денсаулық, отбасына амандық, күш қуат тілейді. Қымбат Садық, Евгений Оленик, Ертіс ақпарат.